Ассаламалейкум, құрметті достар, құрметті інілер, бауырлар, ағалар, әпкелер, қарындастар, тәтелер. Барлықтарыңызды көргеніме өте қуаныштымын. Жылы қошеметтеріңізге, жылы үлкен-үлкен ниеттеріңізге көптен көп рахмет. Сіздердің нұрлы жүздеріңізді көріп, бір ерекше сезімде, толық үстінде тұрмын. Сол себептен сіздермен қауышудың өзі мен үшін үлкен бір бақыт. Сол себептен сол бақытқа бөлеп отырған сіздерге тағы рахмет айтқым келеді. Рахмет. Бәрекелді. Димаш, аман-есен жетіп келдің. Сенің жылы жүзіңді көргенімізге біз де қуаныштымыз. Рахмет. Наурыздан наурызға аман-есен жете берейік. Мейрам құтты болсын. Аумин, рахмет. Баршаңызға мейрам құтты болсын. Наурыз қазақтың ең төл мерекелерінің ішіндегі бірегей деп айтсам артық айтпағанын деп білем. Сол себептен наурыздан наурызға жақсы күндермен ұласып жете берейік. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, халқымыздың бірлігі ажырамасын, қаймағымыз бұзылмасын, аман саулықта күліп ойнап жүре берейік ағайын. Көп рахмет. Бәрекелді. Димаш, енді мен журналист болғаннан кейін міндетті түрде сұрақ қоймай, келген қонақты шығарып сала алмаймын. Сондықтан да біз қазір тікелей эфирдеміз. Айтпақшы, Оппаның парақшасында бізді қазір бүткіл әлем көріп отыр деп айтсам, артық айтқаным емес. Сондықтан да мархабат, жайғас. Сразу видно, да, что мы не ходим по барам, прям кішкене сәл. Отызға келген оңай емес негізінде. Ой, бел ауырады, аяқ ауырады қазір. Онда мен үндемей қойын, жасымды айтпай қойын, ә? Әзіл ғой, әзіл. Ал, Димаш, негізі шынымен саған осы Опа компаниясының парақшасына көптеген оқырмандар сұрақтар қойды. Қанша сұрақ қойылды деп ойлайсың? Білмеймін енді, білмеймін. Негіз бізде санап үлгерген жоқпыз, ол сұрақтар, толассыз сұрақтар әлі қойылуда. Енді сол қойылған сұрақтардың ішінен біз теріп, сонда бір ерекше сұрақтардың бірі деп теріп алғандарымыз бар. Сол сұрақтарды қазір саған қойсақ. Дайынмын. Уважаемые друзья, уважаемые зрители, сейчас мы в прямом эфире, нас смотрят очень много стран. Это, конечно же, обладатели замечательного смартфона от компании Oppo и фанаты, те люди, которые любят творчество Димаша и его самого, конечно же. Башаларыңызға жалын сәлем тағда. Енді сұрақтарға көшсек. Сонымен, Димаш, бірінші біз таңдап алған сұрақтарымыздың бірі. А может Димаш использует опцию микроскопа в Oppo снять для своих Dears бабочку на руке или Божью коровку дейді. Осындай сұрақ. Бұл сұрақты қазір енді жүзеге асыру қиынырақ болады деп ойлаймын. Алдағы уақытта менің әлеуметтік желідегі парақшаларымнан көретін боласыздар. Дайындап қоямын. Бәрекелді. Димаштың қолына енді қонбайтын көбелек жоқ шығар. Яғни немесе Божья коровка. Мен егер Божья коровка болсам, Димаштың қолына өзім ұшып қонатын бедім деп қаншама қыздар ойлап тұрған шығар. Мен де айта салайын, ойымдағына. Сонымен келесі сұрақты қойсақ. Следующий вопрос. Спросите у Димаша про даты новых концертов в календаре его телефона Oppo и когда он их объявит. Енді өздеріңіз естіген болатсыздар, осы қыркүйек айында үлкен әлемдік Stranger деп аталатын концерттерінің саны осы Алматы қаласында бастау алған болатын. Әзірге 3 концерттің қай күндері өтетіні белгілі. Басқа концерттер әлі талқылау үстінде. Оны тек қана мен және де менің қасымдағы көмекшілерім, ұйымдастырушыларымыз солар ғана білеміз. Ол әзірге ғана құпия. Алдағы уақытта бірер күннен соң, енді бірер аптадан соң деп айтайын, жариялап қалуымыз мүмкін. Демек, Димаштың парақшасын үзбей қарап жүріңіздер. Следите за страницей в Инстаграме, в соцсетях Димаша, и вы узнаете, когда будет следующий концерт и где. Келесі сұраққа көшсек.
Құрметті Димаш, сіз әлемге танымал әнші болғаныңызбен әрқашан өзіңізді қарапайым қазақтың баласымын деп айтып жүресіз. Сіздің дәрежеңізде басқа адам болғанда, ол адамның сіз сияқты қарапайым болып қалуы екі талай болушы еді деп ойлаймын. Ал сұрақ, сіздің жұлдыз ауруымен күресудегі қағидаңыз қандай? Осындай қарапайым болып қалуыңыздың сыры неде? Үлкен рахмет дейді Жұманов деген жігіт. Бауырыма үлкен рахмет. Енді інім сияқты ғой. Жаңа суретке қарасам, ағасына үлкен жақсы сөздерін жаудырып жатыр екен. Негізінде мен өзімді бір анау айтқандай бір қатты қарапайым боламын деп ойламаймын. Мен негізінде сөздің шынына келгенде мен қалыптымын. Бірақ қалыптымын, халықтымын десей? Қалыптымын. Мына Дінмұхаммед Қонаев атамыздың үлкен дана сөзі бар. Мен қанша биікке көтерілсем де, халқымнан биік болып көтеріле алмаймын деген сөз бар. Осы қағиданы ұстануға тырысам, осы қағида бойынша өмір сүруге тырысам. Жалпы адам менің өзімнің ойым ғой енді. Кішкене оң солына қарап, жалпы өмірде әрбір басқан ізді, әрбір басқан қадамды аңдап басып, рухани тұрғыдан өзгермеуге тырысып, өз-өзіне шектеу қоя білу керек деп ойлаймын. Енді қарапайым болғаннан адам жаман болмайды. Енді барынша өзімді қарапайым ұстауға тырысып жатырмын. Бірақ дегенмен мен өзімді сол барлық достарым секілді, барлық құрбы құрдас бауырларым секілді сондай деңгейде ұстаймын. Ең бастысы кішіпейілділік, үлкенге ізет, кішіге құрмет деген осынау дариядай қазақтың даласында бағзы заманнан бері айтылып келе жатырған, өскелең ұрпаққа үндеу болып келе жатырған асыл сөздерді бойыма сіңіруге тырысып, бағып келе жатырмын өз-өзімді. Оның үстіне менің ойымша сен қандай мамандықты игерген болсаң да, ең бастысы сен адам болып қалуың керек. Ең бастысы сен Алланың алдында, Құдайдың алдында өзіңе бір пешенеңе жазылған тағдырыңмен өмір сүріп келе жатырған жай ғана пендесің. Қанша жерден керемет әнші бол, қанша жерден ғұлама бол, қанша жерден ел басқар, бәрібірде тек қана Алланың бір пендесісің. Сол себептен бір өркөкіректік таныту, менің ойымша ол мидың аздығынан болатын нәрсе деп ойлаймын. Солай ойлаймын өзім. Өте керемет жауап. Дұрыс айтасың. Қай саланың маманы болма, ең бастысы адам болып қалу керек. Ұлық болсаң, күшік бол дейді. Бірақ кейбір кезде, Димаш өзінде келісетін шығарсың, бір концерттен болмаса бір жобадан шаршап шыққан кезде, кішкене сәл көңілсізден шаршаған сәтіңді көрсетіп қойсаң, оны кейбір көрермендер оны дұрыс қабылдамай қалады. Мына өзінше болып кетіпті ғой. Бір нетіп едім, суретке түсейін деп едім, бетіп кетті деп. Олар шаршағанды немесе бір эмоцияның кішкене сәл өзгерген сәтін басқаша қабылдайды. Соған кейбір кезде қанжылайды жүрегім. Енді менің ойымша енді халықтың алдында жүргеннен кейін барынша адами тұрғыдан өскелең ұрпаққа артынан өсіп келе жатырған іні қарындастарыңа үлгі боларлықтай өзіңді бағып дұрыс ұстауға тырысу керексің. Қанша жерден шаршасаң да саған деген ынтызарлығын танытып, ниетін, махаббатын танытып тұрған адамға сен оның көңіліне қаяу түсіріп, оған жекіп сөйлеп қалып, қатты сөйлеп қалуға сенің ол нәрсе құқығыңда емес, сенің құзырыңда емес. Сол себептен кім болсаң да адам болу керек қой жалпы бұл өмірде. Бәрекелді Димаш. Өте орынды дұрыс жауап. Енді біз келесі сұраққа көшсек. Oppo Reno 8T Series 100-мегапиксельная портретная камера. В этой серии смартфонов есть также функция редактирования и кадрирования снимков. Огонь какой-то. Для артиста очень важна качественная, красивая и эффектная съемка. Интересно узнать,
Сам ли Димаш занимается редактированием своих фото и видео? И если да, то увлекает ли его этот процесс как творческого человека? Өзің редактированиемен, монтажбен өзің айналысасың ба? Концерттің монтаждарымен айналысам. Бейнеклиптердің монтаждарымен айналысам. Бірақ Инстаграмда енді салынып жатырған әрбір суреттерді, видеоларды өзім қадағалап отырамын десем, ол өтірік болғаны енді. Онымен айналысатын менің Қытайдағы командам, Джонин деген тамаша әріптесім бар, Шоко деген менеджерім бар. Сол кісілердің құзырында ол жұмыстың бәрі. Бірақ дей тұрғанмен сен бәрібір өзіңнің бір неңді айтатын шығарсың, ойыңды, былай болсын, осылай болсын деп. Сенің үндегіңмен жүріп жатады. Енді өздері қатырып жатады ол істі, мен сізді. Айтпай-ақ. Бәрекелді, демек сенің командаң, сенің тобың, сенің ойыңды толықтай түсінетін адамдар. Әрине. Жақсы. Тағы да бізде сұрақ бар ма? Тағы да сұрағымыз бар. Кеттік. Келесі сұрақ. Следующий вопрос. Ал кетті. Дорогой Димаш, привет из Венгрии. Используете ли вы какое-либо приложение на своем телефоне для сочинения или сохранения новой мелодии, которая приходит вам на ум? Енді менің қасымдағы жүрген бауырларым, достарым біле жатар. Іс-сапарларда жүрсем де, ұшақта отырсам да, немесе үйде тыныш қалып, өзіме өзім қалған кезде телефонды ашып, жаңағыда дыбыс жазатын, дауыс жазатын бағдарламаны ашып алып, ойыма келген бір әуендерді ұмытып қалмас үшін жазып алатыным бар. Сосын араға айлар салып, жаңағыда The Story of One Sky деп аталатын шығармамды айтатын болсақ, араға 3 жыл салып дегендей, ол ақыл таразысынан өтіп, сұрыптаудан өтіп, көрермендердің назарына жол тартады. Оны мен әрине ұмытып қалмас үшін әрқашанда өстіп жазып алып жүремін. Расында бұрын қазір жақсы заманда өмір сүріп жатырмыз. Бұрын қолымызда том-том блокноттарымыз жүретін еді, қол кітапшаларымыз. Ал қазір ұялы телефон соның барлығын, яғни біздің смартфондарымыз барлығын жеңілдеп тастады. Оған да рахмет айтамыз. Тағы да бір сұрағымыз бар екен біздің көрермендерден. Следующий вопрос. Спросите, пожалуйста, у Димаша, был ли когда-либо момент, когда он остро нуждался в поддержке своих dears? Когда это было? Заснял ли он этот момент на свой телефон? Опа, на свой смартфон. Ол сәт мен сахнаға ең алғашқы рет аяқ басқаннан бастап, сахнадан түскенімше дейін тоқтаусыз осы халықтың қолдауымен, сол халықтың қолдауын күтумен өтеді деп ойлаймын. Менің әрбір сахнадағы аяқ алысым, әрбір шығып жатқан азы көпті шыңдарым, ел жұртқа танылып жатқан марқасы, оның бәрі сол ізгі ниетін, тілегін жаудырып жатқан, махаббатын төгуден шаршамай, аянбай келе жатырған құрметті мен dears'тарымның арқасы деп білем. Менің ең алғашқы рет сол көпшіліктің алдында осы ой төңірегінде әңгіме қозғағаным есімде. I'm Singer жобасы жүріп жатты. Осыдан 6,5 жыл бұрын. Сол кезде мен бір сұхбат барысында, қателеспесем CCTV-ға берген сұхбатымда айтқан болатынмын. Халықтың, көрерменнің ықыласы бар кезде сахнада Димаш бар. Халықтың көңілі айтқаннан бастап сахнадағы Димаш өшеді деп. Сол себептен менің әрбір жетістігім, ол менің ғана жетістігім емес. Ол 90% мені көкке көтеріп отырған, маған тілеулес болып, ізгі ниетін жаудырудан шаршамай келе жатырған сол көрермендерімнің жетістігі деп білем. Сонымен қатар азды көпті белестерді бағындыруға маған үлкен деме болып отырған, түрткі болып отырған қазақ халқымның ризашылығы, сол қазақ халқымның ризығына менің әрбір туындым, әрбір қойған концерттерім, әрбір шетелдегі жетіп жатқан жетістіктерім қазақ халқының ризығына жараса, бұдан асқан үлкен бақыт жоқ деп білем. Сол себептен
қазақ халқына, бүкіл әлемдегі Димаш десе жан тәнімен қолдау көрсетіп жүрген менің дир сарыма мың мәрте басымды иіп рахмет айтқым келеді. Әрбір жеңіс, әрбір үлкен белес қолдаусыз бағына қоймайды. Адамның қасындағы бауырларының, жолдастарының, достарының қолдаусыз бағына қоймайды. Сол себептен осы тұста мен достарыммен бір марқайып тұрып мақтанатынымды айтқым келеді. Бауырларым жақсы менің өте, достарым жақсы. Жалпы отбасым жақсы. Қолдап отырған қазақ халқым жақсы. Әлемдегі тыңдармандарым жақсы. Жақсының жақсылығын айт, нұр тасысын дейді. Сол себептен осы сәтті пайдаланып баршаңызға рахмет айтқым келеді. Бәрекелді Димаш, тіл көз тасқа, сен дегенде ішкенасын жерге қойып, сенің жақсы азамат болып, елге, халыққа, әлемнің үшін барын салып жүргеніңді көріп отырған қаншама жандар тек жақсы баталарын бере берсін деп айтқым келеді. Солай да болып жүр. Енді тағы да бір сұрақ. Менің негізі отбасымда, ата-анамды сені өте қатты жақсы көреді. Соның ішінде менің анамның, менің мамам негізі ол кісіде әлеуметтік желіде отырады. Сөйтіп бір жерден көріп қалыпты. Сөйтіп айтады, мен бүгін шығып келе жатқан кезде Димаштан сұрашы. Димаш шетелге оқуға түсіпті. Қай жерге оқуға түсіпті? Ол жақта қалай болып жатыр екен? Ол жақтың оқу енді қалай? Айырмашылық неде? Димаш қандай оқуға түсті, қандай мамандық таңдады деп бірнеше сұрақтарын жаудырып жіберді. Мен киініп үлгере алмай жатырмын мына жерде. Болды, анашым, болды, сұраймын міндетті түрде деп шықтым. Сол қазір есіме түсіп жатыр. Қандай бұл жаңалық? Қайда оқуға түстің? Осы жайында айтып берсең. Енді оқуға дегенде мен қазір докторантурада оқып жатырмын. Бұйырса биыл доктор болам. Мәдениеттану саласы бойынша. Енді ойлап қарап отырсам, көп адамдар қате пікір түйіндеп алып жатады ғой, мына жалпы әнші болу, музыкант болу, ол ондай қатты күрделі мамандық емес деп. Негізінде шын мәнінде музыкамен айналысу, сапалы түрде жоғары деңгейде музыкамен, ән айтумен айналысу, ол үлкен қажырлы еңбек. Қажырлы еңбек. Былай қарағанда, бірақ қана нотаны адам сол нотының таза шығуын 1 жылдан бастап 10 жылға дейін сонымен айналысып кету ғана мүмкін. Кейбір адамдар болып жатады, мына 1-2 нотасы өзіне ұнамағаннан сонымен күресумен бүкіл өмірін өткізіп алуы мүмкін. Сол себептен ол өте күрделі жұмыс. Осы орайда менің 2-ақ қана күн бұрын әжемнің туған күні болған болатын. Әжем 76 жасқа келіп отыр. Осыдан қошемет көрсетіп қояқ, өзіміздің құттықтауымызды жолдайық, қошеметпен. Рахмет үлкен. Осыдан қазір 29-ға келіп қалсам, Құдай, бітті ма? Димаш, сен қайта-қайта жасыңды айта бердің, 37, 29 әзіл. Біз достарымызбен қалжыңдаймыз да, осыны айтып. Бұның бір сыры бар ма деген мұғай? Осыдан 24 жыл бұрын өзінің аяғы ауыратынына қарамастан 5 жасар Димашты Ақтөбедегі Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледждің жанынан құрылған балалар мектебіне, музыка балалар мектебіне апарып, аяғы ауырса да күніне 2 сағат, 3 сағаттан тұрып, мен сабақ біткенше дейін күтіп, үлкен еңбек атқарған әжем ол кісінің есінде енді. Сол 5 жастан бастап ең алдымен балалар музыкалық мектебін бітірдім, Ахмет Жұбанов атындағы колледждің жанынан құрылған мектепте. Содан соң қалалық мәдениет үйінде, оқушылар үйінде білім алдым. Одан соң облыстық филармония жанынан құрылған саз балалар студиясында тәлім алдым. Одан кейін, енді жасым 15-ке келіп қалғаннан кейін, Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжге түстім.
ол жақта классикалық, опералық бағыттағы әнші мамандығы бойынша дәріс алдым, тәлім алдым. Ол жақта 4 жыл оқып, болған соң Астанаға өнер академиясына оқуға түстім. Айман Мұсақаджаева апайымыз бастаған университеттің қабырғасында жас вокалы бойынша тәлім тәрбие алып шықтым. Ол жақта 4 жыл оқыдым. Оны бітіргеннен кейін марқұм қазақтың үлкен талантты композиторы Кеңес Дүйсекеев ағамыздың классында, магистратурада композиция классы бойынша оқыған болатынмын. Енді докторантурада оқып жатырмын. Осы жақын арада Лондонға деппін ғой, Лос-Анджелеске оқуға түсуге ұсыныс түсті. Енді режиссура мамандығы бойынша енді бір екі ойлы болып жүргем, сөздің шынына келгенде. Өйткені білімге, алға жылжуға құштарлығым әрқашанда артып тұрады, бірақ дегенмен мына концерттік жобаларым бар, әлем бойынша көрермендермен қауышатын сәттерім бар. Ол екеуін бірге қалай алып жүрем деген оймен сол біраз ой үстінде жүрген болатынмын. Енді көпшілігі Лос-Анджелес қаласында дәріс алып жүр екен деп ойлап жүр деп естідім. Мен ол жақта мамандығым енді әнші болғандықтан кейін енді өнерді дамыту үшін шоу-бизнестің сорпасы қайнап тұрған жерлер, ол әрине енді Қытайда, Пекинде 4,5 жылдай тұрдым. Жаңағыда Бюджет Талант компаниясымен бірге серіктес болып жұмыс жасап, сонан соң енді міне Лос-Анджелес қаласында тұрып жатырмын. Бірақ та ешқандай да оқуда оқып жүрген жоқпын. Әрине тек мына өздеріңіз жақсы санайтын Уолтер деген ағамыз бар, Титаник әні бар ғой, My Heart Will Go On, соның бас продюсері болған. Және де Мария Кэрри деген тамаша әншінің Christmas әнін жазған, ПРТ деген тамаша үлкен аңызға айналып бара жатқан әндердің авторы сол Уолтер ағамызбен тың туындыларды жазуға тырысып жатырмыз. Алдағы уақытта көрермендердің назарына жол тартады деп ойлаймын. Жалпы айтқанда, әңгіменің қысқасы, Лос-Анджелесте жай ғана сол жұмыс бабымен, өнер бабымен әзірге тұрып жатырмын. Ешқандай да оқуға түскен жоқпын. Бірақ дегенмен болашақта Димаш докторды біз көреміз ғой. Әрине. Грант ұсынылды. Мына үлкен ағаларымызбен, бәрімен, қасымдағы бауырлармен ақылдасып отырып, келесі жылы арман қуып жүрген бір балаға сол грант бұйырсын деп, сондай шешімге келіп, осы әңгімеге тоқтап қойған болатынбыз. Бәрекелді. Кім болады екен ол бақытты жан, оны алдағы уақытта біле жатармыз. Бұйырса. Құрметті достар, расында бүгін ОПА компаниясы ұсынған керемет осы сәт Димашпен жақсы бір сұхбат болсын. Димашпен ой бөлісейік деген осындай бір сәтті бізге тудырып отырған үшін біз ОПА компаниясына алғысымызды шексіз білдіреміз. Әрине, әлбетте. ОПА компаниясына соның ішінде біздің өзіміздің қазақтың қарапайым ғана қызы Бота ханым осында болса, Бота өте керемет жан екен. Бір қошеметтеріңізді көрсетіп қойсаңыздар. Бота қазір енді сахнаның қасында жүрме екен, оны білмеймін. Өте бір қарапайым ғана қыз. Келе жатыр. Бота. 1-2 минутқа, осы қарапайым қазақтың қаршадай қызы, біздің әпкеміз, осы кісіге көптен көп рахмет. Расында осындай, осы компанияда қызмет жасап, ұйымдастырып жүрген Бота. Жаңағыда әңгіме барысында айтып өттік қой. Адам қандай да бір биік белеске жетсе де,
ең бастысы қағиданы ұстанып қалуы, ол жаңағыда рухани тұрғыдан осы рухани құндылықтарға берік болу деп айттық. Осы тұста жаңа өзіміз айтқандай Бота ханым соған дәлме-дәл сай деп айтқым келеді. Рахмет. Сіздердің қошеметтеріңізге ие. Димаш, осы орайда керемет бір мүмкіндік туып тұр. Қазір сені білмеймін, бірақ менің қолымда мынандай керемет ұялы телефон бар. Мен сүрейін. Бірге, иә? Иә. Не деген керемет. Барлығымыз селфиға түссек, барлығымыз селфи жасасақ. Келісесіздер ғой, да? Алдымен тек қана көрермендермен сосын бірге түсеміз, иә? Иә. Жарай ма? Сонымен барлығымыз күлімдейміз. Енді бірге. Көп рахмет. Димаш, осы орайда енді қазір сені бүткіл әлемдегі өзінің жанкүйерлерін көріп тамашалап отыр. Рұқсат болса, сол кісілерге бір индивидуальный дейді ғой, жеке бір құттықтау айтып жіберсең. Не төңірегінде? Құттықтау, иә. Жеке. Енді бүгін Наурыз мейрамы. Қазір әрбір көріп отырған Мансұр деген жігіт, болашақ жұлдыз. Мансұр? Ей, Мансұрды білем ғой мен. Иә? Міне. Қолыңды бер, руку дай. Молодец. Қазір берем, иә? Қазір берем, иә? Рахмет. Рахмет. Бұдан асқан бақыт жоқ қой негізінде. Бұдан асқан бақыт жоқ. Әрине, дұрыс айтасың. Үлкен рахмет. Жыл өткен сайын кәдімгідей бір көңілшең болып баратын ба, не болып кетті дейсің. Әзір. Құрметті достар, құрметті отандастар, баршаларыңызға тағы да 1000 мәрте осынау қолдауларыңыз үшін, осынау махаббаттарыңыз үшін 1000 мәрте иіліп тұрып рахмет айтқым келеді. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, өскелең ұрпақ қазақтың тұғырын күллі әлем алдында намысты қолдан бермей, нағыз тәрбиелі, өнегелі ұрпақтар қазақтардан шығып жатыр деген өнегені, ұғымды күллі әлем алдында қорғап жүрсе деп тілеймін. Күллі әлем алдында қазақтың балалары қандай дегенде, міне мынау қазақтың азаматы, мынау қазақтың азаматшасы деп мақтанып жүретін ұрпақтарымыз көбейе берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Баршаларыңызды шын жүректен Наурыз мерекесімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Алланың сүйікті пендесі болып, бақытты, баянды ғұмыр кешіп, отбасыларыңызда береке, ырыс, несібе, шаттық, мол қуаныш таусылмай жүре берсін. Аман болыңыздар. Димаш, біздің енді көрермендердің бір өтініші бар да. Бізге қырғын енді көптеген хаттар келді толасы. Соның ішінде былай айтады: бізді Димаш жеке құттықтаса екен дейді. Біз ойлады, қалай істесек екен оны деп. Қазір былай жасайық. Барлықтарыңыз ұялы телефондарыңызды алыңыздар. Сөйтіңіздерді видео режимді қосыңыздар. Димаш, енді бұл мәселені біз былай шештік. Мен, Димаш, сізді мейрамыңызбен шын жүректен құттықтаймын деп айтсаң, бұл ертең кімге барса да, бұл жеке сенің
атыңнан құттықтау болып саналады. жарайды, келіс. Керемет, е? Келіс. Ал кеттік. Жүріп жатсыздар ма? Түрім дұрыс болып тұр ма десем. Ассалаумағалейкум. Бұл бейнетаспаны тамашалап отырған азаматша. Мен Димаш Құдайберген. Сізді шын жүректен Наурыз мерекесімен, алда келе жатқан басқа да мерекелермен, ыстық ниетпен, ыстық ықыласпен құттықтағым келеді. Аман, сау жүргейсіз. Баршаларыңызға рахмет, құрметті ағайын. Сіздермен қауышып, азды көпті әңгіме дүкен құрудың өзі мен үшін үлкен мәртебе, үлкен бақыт. Қазір тұрғанда сөзін шыны керек, осы соңғы түні кішкене ғана ұйқым қанбай қалса да, сіздердің лептеріңізді сезіп, бір кәдімгідей қанаттанып, алдарыңызды біраз әлі әңгіме айтқым келіп тұр. Сіздердің баршаңызды қатты жақсы көремін. Ең бастысы, ана тілімізді қадірлеп жүрейік. Бәрекелді. Көп рахмет. Құрметті достар, бүгін сіздерге жақсы керемет бір сәт ұсынған ОПА компаниясына алғысымыз шексіз. Димашпен жақсы сұхбат болды. Барлықтарыңызды тағы да бір рет 22 наурыз ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймыз. Келесі жолыққанша аман, сау болыңыздар, жақсы күндер көп болсын. Рахмет үлкен. Кетіп қалмаңыздар, бәріңізбен сүріп кетсінші. Кетіп қалмаңыздар, қазір келем. Біз бітірдік қой, Бұл біздің сұхбатымыз аяқталды. Ал біз енді осымен эфирімізді тоқтатамыз. Бұйырса. Аман сау болыңыздар, жақсы күндер көп болсын. Бұл суреттерді міндетті түрде сіздер неде аласыздар, әлеуметтік желіге саламыз. Ұйымдастырушы қыз ғой, келін деп ойлап қалмаңыздар бірден.